Ауылдардағы шағын тоғандар қардың суынан жиналады. Малға да, егіске де жақсы, бірақ осыны пайдалана алмай отырған сияқтымыз. Осы мәселені білмекке су ресурстары және ирригация министрлігі су ресурстарын мемлекеттік есепке алу және кадастр басқармасының басшысы Ерлан Жұмабаев мырзаны студиямызға шақырған едік. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, Ерлан мырза. Енжа, елдегі үлкен пайдасы көп су қоймаларын қаз сушар бірлестігі еленіп алған деп айттық. Ал ауыл маңындағы кішігірім тоғандар қазір ессіз жатыр. Ессіз болған соң су жырып кеткен. Негізі бұл тоғандардан мал су ішеді. Аумақтың ылғалдығын да сақтап тұрады. Біршама пайдасы бар. Енді бұл тоғандарды аудандық әкімдіктер де балансқа ала алмай отыр екен. Балансқа ала алмаған соң ақша да бөле алмайды. Енді бұл мәселені қалай шешу керек деп ойлайсыз? Қалай шешу керек біз? Иә, қазіргі таңда осы ес құрылыстар бойынша енді 41 осы гидротехникалық есеп бойынша құрылыстар бар, ес қалған. Енді қазір заңнама талаптарына сәйкес заңға бұл ес құрылыстарды бір мезетте коммуналдық меншікке өткізу мүмкін емес. Ес құрылыс анықталғаннан кейін жергілікті атқарушы орган анықталған күннен бастап бір жыл уақыт өту керек. Яғни осы уақыт өткеннен кейін барып сотқа талап арыз түсіреді осы құрылысты коммуналдық меншікке алу туралы. Если егер де осы коммуналдық меншікке алынатын құрылыс иесі табылмаса, сот үкімі шығады, коммуналдық меншікке өтсін деп. Сол кезде ғана коммуналдық меншікке өтеді. Және одан кейін техникалық паспорты жасалады ол ненің. Декларацияны, қауіпсіздік декларациясы дейді. Жалпы осындай ауыл маңындағы тоғандарға кім иелік етуге тиіс? Мысалы, Ұлытау облысы Жаңарқа ауданы Сәкен ауылында 90-шы жылдары су бұзып кеткен тоған жайында талай жылдан бері айтылып келеміз, бірақ шешімін әлі тапқан жоқ. Қайтпек керек, жаңа министрлік бір шешімін айта ала ма? Иә, қазіргі таңда енді құрылғанымызға 5 ай болып қалды. Жұмыстар жүргізілуде, осы ес құрылыстар жа айтып кеттім, 41 анықталды деп, оның ішінде каналдар да бар, тоғандар бар, жырылып кеткен республика бойынша. Енді жергілікті атқарушы органдар, о, заң талаптарына сәйкес барлығы атқарушы органдардың иелігінде болуға тиіс кіші тоғандар. Ал стратегиялық маңызы бар, үлкен ерекше стратегиялық маңызы бар құрылыстар республикалық меншікте, яғни министрліктің ведомстволық қазсу шаруашылығы бірлестігі басқарады. Енді сот үкімі шыққанша қанша уақыт кетеді толығымен оның құжаттарын дайындағанша? Жаңа тоғандарда мемлекет құзырына алғанша? Әртүрлі 6 айға дейін. Енді әр кезде әртүрлі, кейде тез, 1-2 айда бітеді. Енді заң талабы осы 1 жыл күту керек, яғни иесі анықталғанша ол заңды ешкім аттап кете алмайды. Осындай қазіргі заң талап. Жа, бірнеше тоғандарды айтып өттіңіз, одан да бөлек қаншама тоғандар бар. Енді осы қалыпқа келтіру жөнінде министрлік тарапынан қандай шаралар атқарылып жатыр? Қазіргі осы қалыпқа келтіру бойынша түгендеу жұмыстар жүргізілді. Осы жалпы айтқанда республикалық меншікте 6501 бар, 6596 коммуналдық меншікте. Айтып кететін болсақ, қазіргі таңда жаңа су кодексі қабылданып жатыр. Осы мәселелердің бәрі сонда анықталады толықтай. Жай түгендеу жұмыстар жүргізілді, инвентаризация. Сол бойынша жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, бюджеттік заң талаптарына сәйкес, егер де осы құрылыстар жергілікті әкімдіктің коммуналдық меншікте болса, қаражат құрылыс жұмыстарын жүргізуге әкімдік бөлуге тиіс. Республикалық меншікте болса, яғни министрлік тарапынан республикалық бюджеттен бөлінеді. Енді біз қазіргі таңда жаңа бағдарламалар қабылданып жатыр. Осы барлық ес құрылыстарды бір талапқа келтіріп, меншікке алу бойынша көптеген шаралар қолданып жатыр. Ол нендей бағдарламалар, қашан жүзеге асады? Яғни су ресурстарын басқару бойынша 2024-2029 жылдарға арналған бағдарлама 24-29 жылға дейін ішінде шаралар көрсетілген шаралар. Қандай өзіңіз айтып кеттіңіз, қанша гидротехникалық құрылыстар салынады, бөгеттер салынады, соның барлығы сол бағдарламада көрініс тапқан.
Демек сол бағдарламаның ішінде осы иесіз қалған тоғандарды да мемлекет меншігіне алу, оған қаражат бөліп, оны күтіп, баптап, ұстау кіреді. Жақсы, рахмет Ерлан Мырза студиямызға келіп, бүгін ақпарыңызды бөліскен үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, су ресурстары және ирригация министрлігі су ресурстарын мемлекеттік есепке алу және кадастр басқармасының басшысы Ерлан Жұмабаев студиямызда қонақта болды. Біз жалғастырамыз.